Бітейікші бірім. Мысалы, мен өзімді алайын. Мен 10-шы класты бітірген екен бұрынғы деген ауру пайда болды менде. Оны білесіңдер. Оны медицина мойындайды, ашық, ол емделмейді. Сөйтіп келе-келе 40-тан асқанда бронхиальный астма деп маған диагноз қойды. Сөйтіп 8 жыл сол бронхиальный астмамен ауырдым. 8 жыл енді қараңызшы. Соны бірінші не бронхымен ауырғанда жылда алатын дәрім уколым алам, ендігі жыл сөйтіп де қайталап келеді. Қайтып врач, аптека, үй, міне. Бір е замкнутый круг. Неге біз мысалы ойланбаймыз? Ай, осы сол бір ауру, мен дәрін ішем, бәрін бергеніне дәрісін. Жаңа дәрі шықты дейді, оны да аламын. Бірақ енді жыл келемді, қайтып сол, не қайталай береді. Демек, бүйтіп ойлансақ, дәріден пайда жоқ. А бірақ біз айналып бара береміз. Үйткені басқа жолын іздемейміз. Ізденбейміз. Ал енді кейін келе-келе өзі мынау Алла Тағала өзі нетеме, мен өзім 18 жыл анам ауырған қолында. Мына Алмастың әжесі. Алмасты не бірінші класта давление өлшеуді үйреткен. Бірінші класта әжесінің несін өлшеу білетін еді. Мен мысалы жұмысқа кетіп қатсам, анасы жемектепке кетеді. Сосын әжесін сәлі давлениесі көтерілсе болды, бұл өлшейді. Мынанша болса, мынанша дәрі бересің, 4-тен 1-ін бересің, мынанша болса, жартысын бересің деп үйретіп қойған. Сөйтіп беріп отыратын еді. Апасы ойбай басын дейді, барып өлшейді де, апа мынаны ішіңіз дейді. Сөйтіп көршілер кеп балама өлшететін еді. Соны мен өзім әптен сөйтіп қиналған, содан кейін іздене бастадым. Мынау медицина жайлы де передачаларды көп көретін болдым. Өзім инженермін мамандығым. Бірақ әптен қиналған екен адам деген сөйтіп тыңдай деген сосын аурулардың себебі қандай болады. Сосын мынау қалай білдіреді аурулар өзін. Сөйтіп соның бәрін зерттейтін болдым, оқитын болдым газеттерден, журналдардан. Ақырында өзім анықтай беретін болдым даже. Бүйтіп адамды қарап, қай жеріңіз сіздің ауырады осындай деп адамдарға айта беретін болдым. Кейде анам айтатын еді, сен инженер емес, не врач болуың керек еді деп. Сөйтіп не дейсің, 50-ге келгенде бір букет ауру болды ғой. Астма, жүрек ауру болды, аяқ жағы жаңа неге. Сөйтіп жүрек ауруға айналды, менікі прединфарктный состояние деді. Содан кейін бел ауру и давление, 150, осы төртеуі жаныма бататын еді. Сөйтіп енді алладан да енді тілейсің ғой. Артық салмақ болды. Бір күні Алла айтады екен, мен періште арқылы, е әруақ арқылы, е біреу арқылы белгі берем дейді екен. Жеткізетті бізге. Біз соны тыңдай білуіміз керек. Сөйтіп мына балам бір күні Алматыда оқудан кетіп баратса үйіне, бір орыс жігіттер дейді, аппақ дейді, Алматының орыстары емес, Ресейдің балдары екен. Осы бір аппаратты рекламаға батыр екен. Сөйтіп бұл есіткен мамасынан әкені жүрек ауыр болды, астма осында несі бар, давлениесі бар деп. Енді шынын айту керек, арақты да шетінем жақсы. Сөйтіп соның бәрі енді не Алмас көретті, анау бұлар орысшаны мен үйреткем, орыстармен араласпаған бұлар, бәрі қазақша оқыған. Бірақ мен өзім орысша оқыған екен, үйде көп нәрсе мынау юмор передача бар ма, нелер бар ма, кино бар ма, бәрін орысшасын қойып мыналарды отырғызып қоятын едім. Сөйтіп бұлар үйренді орысшаны. Содан кейін бұл өтіп бара жатып анан естіп жүрекке астмаға ем деп мына Алмас ойланбай алады да өзі студент 8000-нан екен акция деп 7000-нан беріп жатыр екен 2010 ноябрь айында. Сөйтіп бізге де сал жібереді, айтпайды. Айтса біз алдырмаймыз ғой енді. Өзі студент, ақша өзіне керек. Үйге келген екен амал жоқ. Оны несін ұрсамыз? Алдымда қоя салдым, бір ай тұрды, ашқан жоқ, менде сенген жоқ, мүмкін емес, астма неизлечимый. Мынау будущий инфаркт деген оны да білемін. Иә, сөйтіп міне бір ай тұрды да, содан кейін аштым ғой, ашқаннан кейін прямо мынау көзім ашылған, мен өзім медицинаға қызыққан, сәл хабарым бар. Ананы оқыдым да, академиктің кітабын оқыдым, «Выход из тупика» деген. Ту не деген керемет, біз
Білмей жүр екеміз ғой. Адамның ауруы қан айналым бұзылғаннан екен. Қан тамыр бізде 50% жиіліп қалады екен. Неге біз аз қимылдаймыз? Міне, содан қан мына клетка деңгейінде 50% бармағаннан кейін, ана клетка 50% жұмыс істемегеннен кейін организм отырады екен. Әр орган миллиард неден клеткадан тұрады, дұрыс па? Жүрек, бауыр, бүйрек, бәрі. Міне, енді өздерің ойландыр. Айеді қанмен бірге ең главный оттегі бармайды екен, ауа. Сіз миыңызды бетіп сәл бетіп қысыңызшы, прямо қиналып кетесіз. Міне, ода сондай болады екен. Особенно мынау басымыз ауырғанда бірінші ми қиналады екен. Мидағы не клетка ауырғанда прямо айқалайды екен ғой. Ауа бер маған, қан бер деп. Сол кезде адам бас ауырады екен. Біз содан басын дейтін сол. Ол белгі беріп жатыр екен. Әй, бір нәрсе қылсайшы деп. Міне. Ал енді мынау бір күні мешітте бір хадисті оқыдым. Дәріні ішкен күнә пенде ауруды өзі табады. Емін өзінен іздесін деген. Мен антан қалдым. Міне қараңызшы, мына алмастың қадірі істеп жатқан не түйсігі, міне ем өзіңізден болып жатыр, дұрыс па? Міне Алла тағала не серік қоспау керек екен. Дәріні бірде Петров шығарды, ол біз оны не серік қып деп қосып отырмыз. Бұл күнә. Алла тағала бізді бір керемет қып жаратқан жаратушы. Неужели ол сонда бүйтіп ойламаған мынау адамзат бірде гриптен ауырып өле берсін деп, астмадан өле берсін деп. Бізге бәрін берген екен, қорғанып. Бәріміз бар екен ішімізде. Тек соны жөнелтуіміз керек. Сөйтіп соны бір академик Әле тірі, Россиян Агаджанян деген, сол соны не тауыпты ғой. Мына аппаратты жа тапқан. Қан тамырды ашып береді үйде отырып. Сізде ешқандай не дәрі құйылмайды. Еш нәрсе құйылмайды. Бұны мен аштым да содан кейін қолдана бастадым. Екі айдан кейін үш ауру жоқ болды. Давление кетті. Бел ауру. И жүрек нишаншу. Өзім антан қалдым. Екі айдан кейін. Әне. Астма 4,5 айдан кейін жоқ болды. 8 жыл болған астма. Міне қараңызшы. Өзі айтылған 6-7 айдың ішінде давление, сахар, астма, бронхи, геморрой, бел ауру, буын ауру, асқазан, ішек. В общем, 150 ауруға деген, 150 ауруға ем деген. Мынау. 6-7 айдың ішінде бәрін жоқ қылады деген. Академик сөйтіп айтқан. Менгі сөйтіп кетті, 6 айға жетпей. Сосын 5 айдан кейін арақ іздемейтін болдым. Мынау адамда қан айналым жөнделгеннен кейін организмде обмен веществ басталады екен да, организм іштегі удың бәрін айдайды екен. Міне, өзін тазалайды екен. Енді үлкен сөздің ұяты жоқ, үлкен дәрет прямо күніге болады. Кейде күніне 2 рет болады. Міне, өйткені организм жұмыс істейді. Обмен веществ. Сіз жедіңіз ба? Ол сразу қорытады да өзіне керек не калорияны алады, артығын шығарып тастайды. Міне. Алла тағала қандай керемет қып бізді жаратқан. Сосын артық салмағым 10 айдан кейін неге не 8 кіле жоқ болды. Бойым бірде 70. 70-ге түсті де, сөйтіп тоқтады. Ауқат жегенім. Міне қазір 7 жылдан асқан бер осындай болып жүрмін. Міне. Бұны міне ауызға саласыз да бұны мұрны қысатыны бар. Мұрны қысасыз, жарты сағат еркін демаласыз. Ішінде еш нәрсе жоқ. Иә, ауызбен демаласыз. Міне. Еш нәрсе құйылмайды. Просто камера. Қан тамырды ашатын не? Еткен жаны кіреді екен. Туыры бір есік ашылғандай болады екен. Міне көрдіңіз ба? Просто ясно. Еш нәрсе керегі жоқ. Орыстардың Библиясында не жазылған? Душа человека в крови. Когда уходит кровь, уходит душа дейді. Рас қой. Мал сойсаң, қан кетсе болды өледі міне. Адамды сол. Міне қандай екен бәрі. Информация. Ауқаты. Қорытынетін. Витаминдері. Еще оттегі қанда. Әр клетка сол қанмен. Қан жолын ашып беріңдер дейді. Сіздер ауруды, өзінен шыққан ауруды организм өзі жоқ қылады. Ешқандай химия дәрі керек жоқ. Әне. Өйткені ол дәрімен пайда болған жоқ ол. Дәрімен келген болса, дәрі оны құртады дұрыс. Бұл өзімізден шыққан ауру. Міне биыл қазір менде 9-шы жыл болды деп қолданып жүрмін. 15 мың тұрады. Екеуін ауыстырдым. Міне бірақ рахат. Менде 9 жылда врачқа бармаймын, аптекаға бармаймын. Өстіп жүргенім міне. Өзінде жазған 3 жыл, бірақ
же күтіп ұстасаңыз деп 4 жылға дейін жетеді екен. Өзі бір 300 грамм пакетке салып алып жүре бересіз, жиналатын, шашылатын, машинаның ішінде, автобустың ішінде, қайерде болсын деп пойызда емін алып кете бересіз. Жұмыста бір күнде 4 мезгіл оптимально қолдасаңдар, ашқарынға жарты сағаттан азанда, обедтің алдында, кешкі шайдың алдында, ұйқының алдында. Вот емін ерте көресің. Негізі өзінде жазылған 2 ай, 2 ай десе, 3 ай, 3 жарым айдан кейін көреді екен. Мен 4 мезгіл қолданып едім, 2 айдан кейін емін көрсетті. Әне. Енді қазір азанда 1 сағат істеймін, сөйтіп кешке ұйқының алдында 1 сағат істеймін. Жұмысқа кедергі емес. Міне рахат. Сол мен қазір 1 сағат істегенім 5 километр жүгіргенім. Демек мен күніне 10 километр жүгіріп жүрмін. Не деген рахат? Не қыласың, далада анау ауасы не емес, таза емес, машиналар жүріп жатыр, сіздер қар жауып жатыр. Үйде жүгіру керек жоқ. Үйде форчикені ашып қойып, ауа кіріп тұрса бол, демалып отырыңыз. Өзіңіздің неңізде шеле нен анау киноны көріп. Сосын анау да бір профессордың әңгімесін естідім. Анау адамның несіне терісін зерттеген. Сонда бір әйел не сұрақ қойды, адамда әйелдердің бірінші жауы не деді профессор? Әйелдер ол бірі мужчина деді, жоқ. Бірінші жауы әжім деді, бетіне түсетін әйелдер. Әйел әжімнен қорқады. Азанды көріп, ой-ой, мерде бір әжім түсті деп жаны қалмайды. Ал енді әжім жа неден түседі? Мысалы, әжім қоя жасына қарамайды. Ішеде жазылмаған, 50-ден кейін әжім түсу керек болды деп, 50-ге дейін түсу керек. Дұрыс па? Ондай жоқ ішеде. Біреуде даже 30-да түседі, біреуде 25-те түседі. Неге? Мына адамның бетінде қан айналымы бұзылғаннан кейін беттегі клеткілер жиіліп қалады екен бүрісіп. Әне. Содан кейін мына тері босайды да ішке қарай түседі екен дейді. Міне әжім пайда болды. Қан айналымы орнына келді ме, ана клетка қайтып ісінеді екен де теріні тартады екен. Керіледі тері. Міне сізге әжім кетеді. Міне көрдіңіз ба? Өздерің қолдарыңызда. А сіздер болсаңдар енді айып көрмеңдер. Анау евроремонт қыласыңдар да ол итак демалмай тұрған тері бешарая тұншығып, еще хуже болады. Әне кешке жуынғанда, әне күйеуіңіз ой-ой деп бүйтіп, мысалы, шошып кетеді. Әне күндіз әдейін болып жүрген. Рас қой, өмірде сондай қой. Иә, не кожаный, сосын анау аллергия. Менен астматический аллергия мен не кісі алды. 2 айдан кейін уже аллергиясы кете бастады. Әне. Просто әшейін шаңға гүлгені шүкіретіндер. Сосын мынау 17-ші жыл, 13 жыл көтермеген ерлі-зайыптылар келді маған. Мен аң-таң қалдым, 13 жылда ажыраспадыңдар ма десем, ағай бір-бірімізді не қимаймыз дейді. Содан кейін не деді врачтар? Шымкент пен Алматы айтты дейді, анемия. Азғын анау келіншек, күйеуі де сондай, анемия айтатын сол дейді. 13 жыл анемия қарсы беретін уколын бәрін алып жүр екен. Система. Ол бірме аптекшілерді байтысындар ғой дедім. Сөйтіп ағай деді, оны қойшы, арасында тағы палшыға барсақ үйде зиян деп 7-8 мәрте үйінде тазалатыпты. Ал керек болса. Сонымен еш нәрсе болмаған, мына қағазды біреуден көріпті да үйге келді. Ағай біз бәріне алдандық деді. Сіз де шынын айтыңызшы деді. Сосын бұның ішінде өлшейтіні бар міне. Диагноз қояды. 5 жасар баланың ойнап жүрген балаңызды үйде. Өлшейсіз де, о балада қан айналым қанша пайыз? О балада жүрек ауру бар ма? Оны 3 неге бөліп қойған? Енді ауырайын деп жатыр. Аурулардың қатарында опасный зона. Бұл уже опасный деген, бұл уже инфаркт, инсульт болатындар. Міне, сол балаңызды көрсетеді. Қай неде тұр? Сіз үйде отыр, өзіңіз диагноз қоя бересіз, өзіңіз врач боласыз. Күйеуіңізді, жолдасыңызды, бала шағаңызды өлшіп, жазып қоясыз бәрін. 2,5 айдан кейін қайтып өлшегенде оның қан айналымы көтерілгенін, мынау аурулардың қатарында деген болса алдында уже енді ауыратындардың несіне қатарына өтті деп көрсетеді. Ананы көріп тұр, өзіңіз қуанасыз. Результатты өйткені көріп тұрсыз. Ешқандай врач сізге 2 ай укол алғаннан кейін сіз мынанша процентіне тәуір болдыңыз деп бір врач сізге айта алмайды. Дұрыс па? Ешқандай анализ көрсетпейді оны. Мынау аппарат бұл адам көңіліне қарап айтпайды, айналайындар. Бұл бар нәрсені айтады. Міне керемет. А енді үлкендердің 20-дан кейінгілер мына адам инсульт алайын деп тұр. Или уже біріншісін алды ма дейді.
мынау сүйтіп көрсетіп отыр ғой маған жаңа мына адам алды деп ана кісіге айтамын да көке алыпсыз ғой бірінші инсультті ой алған жоқпын дейді тоқтаңыз деймін сосын осыдан екі ай үш ай бұрын бірде давлениеңіз 200-ге барды ма деймін иә барды больницаға жаттыңыз ба бір апта иә магнезий укол алдыңыз ба иә оны қайдан білесің дейді микроинсульт міне мына соны айтып тұр анау кісі ана врач неғып айтпады врач оны ажырата алмаған білмеген білсе айтатын еді ғой көке абайлаңыз сіз уже бірінші инсульт алдыңыз екіншіде уже бір жағы істемей қалады үшіншіде адам кете береді оны любой врачтан не сұрасаң да айтады вот мынау соны тоқтатады біріншіні алды ма екіншіні жолатпайды сіздер уже қорықпайсыңдар міне кереметі сол енді сол ана ерлі зайыптар өлшедім мен айттым мен қазір өлшейін содан кейін айтамын өлшеп едім 50% қан аниалым деп көрсетті ана келіншекте 40%да адам өледі екен все 40%да органның бәрі тоқтайды екен мен айттым сәлақ қапты ғой дедім сосын ана жолдасын өлшедім 10 күнде 50% не алайын сенен де болуы мүмкін дедім өйткені еркек әлсіз болса оның ұрығы да әлсіз болады білдіңіз ба адамда бәрі ана екеуінде байланыс сосын айттым екеуіңді қолдаңдар үйреттім кетті 6.5 айдан кейін маған не звонит етті келін ағай мен көтердім деді міне 13 жылдан кейін көрдіңіздер ма неғып біз бұрын білмедік те бейшара айтып жатыр анау міне қуанып кейін мен анау имамға бір күні анау сол нені хадисті оқығаннан кейін мен айттым да мен осындай бір аппарат қолданып жатырмын менен шыққан ауаны жинап маған қайтып есе қылып береді ем өзімнен болып жатыр десем имам айтты беке онда осыны елге айтсаңызшы деді сіз үлкен сауап істейсіз деді кейін алмасқа да айтып едім дұрыс деді әке деді құр өзіңіз қолда айтыңыз деп адамдарға алса алсын соны қолға алыңыз деп былайша айтсам деді де қоя сал қойшы әшейін бүйткенге астына кете ма не кете ма деп содан кейін алмас маған үйретті мынаны жазыңыз деп оқыған адам есінде қалады жазамын да сөйтіп жүрген жерімде бүйтіп бере саламын аласың ба алмайсың ба өзің білесің мен саған айттым мен сауабын алдым болды міне қазір мен сіздерге айттым сауабын алдым ал енді ар жағын өздерің білесіздер жоқ бір семья жұқпалы ауру болмаса болды жаңағы гепатит сосын туберкулез ол болмаса болды жарты сағат бір адам істеп болды ма ішін бір шай жібересіз да екінші адам үшінші адам иә 5 жастан бастап даже 3 жастан болады бірақ енді 3 жасар балаға жарты сағат отыр деп өзіңіз қасыңызда отырып сөйтіп қадағаласаңыз болады өйткені бірінші академик айтады миға құйып алыңдар менен шыққан ауа маған зиян болуы мүмкін емес ол маған қайтып келеді екі есе болып болды бұның ішінде бір иә еркін демаласыз еркін телевизор қарап отырып шалқайып отырып мұрынды қысып қоясыз да еркін демаласыз мынау сізде шығарған углекислый газ мынаның ішінде ұстап қалады артынша сіз дегенде мерде міне зазор бар мияқтағы ауа кіреді сөйтіп ана сіздің ауаңыз екі есе болады ғой уже сізге екі есе болып барады әне тура жүгірген несі да міне сол үйде отырып сөйтіп істей бересіз неғыласыздар қиналып фигуралары мынандай болады қыздар бұрынғы әдемі көйлегіңіз де сыймай қалған болса соны қайтып киесіздер иә бұл уже екінші курсында бұда уже мынау 350-500 метрге дейін жүгірген әсерін береді екен мынамен қосқанда бүйтіп жиналып тұрғанда бұл 1.5-2 километрдің әсерін береді екен ал мына кейін үшінші курсында бүйтіп созылып тұрады ол уже 5 километрдің әсерін береді міне көрдіңіз ба сізде жүгіргенде бірден 5 километр бүйтіп жүгіре алмайсыңдар ғой жайлап бастайсыңдар бұл да сондай сіздің организміңізді жайлап көтереді оны қалай